Ники Бирманова Акшагүл ханым ортада. Сөз кезегі өзіңізде. Үйесі дегілей шақырдық қос, сізді байқадыңыз ба? Еще громче аплодисменты. Қайырлы күн, Алматы. Қайырлы күн, Мэриан Хиллз компаниясының мықты партнерлары. Қайырлы күн, біздің супер командамыз. Бүгін маған осындай қаншама үлкен аудиторияда өзімнің история успехамды айту бақыты бұйырыпты. Осы сәтті пайдаланып, мен қазір өзім қалай бизнеске келдім, қандай жолдармен жетістікке жеттім, құпиямның сыры неде, мен осы туралы сіздерге сыр шертпекшімін. Мүмкін менің история успехам, яғни табыстылық тарихым сіздердің кейбіреулеріңізге сабақ болып, сіздерде менің жолымды қайталап, қиындығымды қайталамай, жетістігімді қайталап, жүрген жолымнан сабақ алып жатсаңыздар, онда мен бақытты болар едім. Менің өмір тарихым айна қатесіз сан миллиондаған өзге жандардыкіндей болды. Әдеттегідей мектеп, университет, еңбек жолы. Егер де сіз үкіметтің жұмысына жанын салып істеп, беріліп істеп, бар энергетикасын салып, өз жұмысының қырсырын шемішкедей шағалатын үкіметтің нағыз құлын көрсеңіздер, көргіңіз келсе, ол мына мен, алдарыңызда тұрған мен болатынмын. Яғни өмірімнің 19 жылын мен үкіметтің жұмысына арнадым. Мамандығым филолог, қазақ тілі әдебиетінің пәнінің мұғалімі болып, 9 жыл мектепте жұмыс жасадым. Барлық арманым, барлық мақсатым карьера болды. Себебі менің екі қызым бар. Екі қыз деген қыздар асырап отырған ата-аналар білет, шығынға енді белшесінен батады ғой қыз асырап отырған отбасылар. Солай ғой? Келісесіздер ғой, қызы бар отбасылар. Қызы бар үй бақытты отбасы. Сол екі қызымды асырайым деп жүріп, менің карьера жасаудағы мақсатым жай креслода отыру емес. Кішкене болса да лауазымым өссе, отбасылық қоржыным толығады, яғни қаражатым сәл де болса көбейеді деген мақсатпен мен карьераны мақсат тұттым. Жалпы сетевой бизнесқа мен 40 жасымда келген адаммын, 40-қа жете қабыл. Көп адамдар 18 жасында келеді, 25 жасында келеді, ол адамдар бақытты. Ал мен сияқты 40-қа жақындағанда келген партнерлар бар шығар я араларыңызда. Бар ғой. Яғни сіздер кеш қалған жоқсыздар. Мен 40-қа толар толмас уақытта келдім бизнеске. Оған дейін 19 жыл жан айттым ғой, мектепте 9 жыл мектепте жұмыс жасадым. Яғни барлық күш-жігерімді салып карьера жасауға тырыстым, ақшамды арттыруға тырыстым. Яғни мен берілдім, энергетикамды сарп еттім сол ұстаздық жолға. Яғни мақсат тұтқан адам, мақсат алдыға мақсат қойған адам, кез келген адам жетістікке жетеді. Сол жүйелі жұмысымның, мақсатымның, мықты мақсатымның арқасында мен соңғы 10 жылда директор болып жұмыс істедім. Тілдерді оқыту орталығы деген мемлекеттік мекеме бар. Сол мекемеде істейтін адамдарда отырған шығар араларыңызда. Сол мекетте бақандай 10 жыл директор болып жұмыс жасадым. Яғни сол жаңағы жұмысымда жүріп, мен күнімді де, түнімді де сол жұмысқа арнадым десем, өтірік айтпас едім. Яғни қатты жақсы көрдім жұмысымды. Өйткені ол маған мектепте мұғалім болып жүргендегі жалақым, кішкене болса да директор болған кезде өсті да, сондағының өзі 50-60 мың теңге шығар өскені, соған мәзмін. Өйткені менде ешқандай ой болған жоқ, ешқандай шанс болған жоқ табысты арттыратын. Тек қана мен лауазымды өсіру арқылы ғана табысымды арттырам деп ойладым, басқа шанс көрмедім. Өйткені сетевой дегенді мен ол кезде ұнатпайтынмын. Сөйтіп мектеп
директор болып жүріп, барлық энергетикамды жұмысқа салып жүрдім. Жұмысым өсті. Жаңағы лауазымым өсті, бірақ менің денсаулығым наоборот азая бастады. Менің бойымда қант диабеті деген ауруды бәріңіз білесіздер, сол дерт болды. Қыр соңынан қалмайды, бірақ та мен сол қант диабеті деген өте серьезный ауру ғой, бірақ үкіметтің жұмысында менде уақыт болған жоқ, өзімнің жеке басыма, тіпті балаларыма да көңіл аударатын, үкіметтің жұмысы енді таңнан кешке дейін ғой, өзіме де көңіл аударатын уақыт менде тапшы болды. Яғни қаншалықты денсаулығым нашарласа да, нашар болса да, мен бір апта мен 10 күн аралығында ғана емделіппін. Мен ешқашан 2 ай, 3 ай, тіпті 1 ай емделіп көрмеген адаммын. Ал қазір сетевойда жүргендер білесіздер ғой, бізде қандай уақыт деген баршылық қой? Иә? Уақыт деген баршылық. Қазіргі таңда мен өзім денсаулығымды дұрыстайын ба, немесе қыдырам ба? Қазіргі таңда мен өзімнің өмірімнің қожасы өзіммін. Сетіп жүрген кезде денсаулығыма қарамай, бірыңғай өмірімді жұмысқа арнап жүрген сәттердің бірінде мен жаңағы дертіме дерт қосылып, төсекке танылып қалдым. 6 ай бойы аяғымнан жүрген жоқпын. 6 ай бойы маған операция жасамады, өйткені қант деңгейі жаңа түспей қойды. Сахарный диабетпен операция жасауға болмайды. Сондай 6 айдың ішінде маған қызым Диляра, қазір осы Мэрин Хиллста лидер, сол қызым Диляра, мен мектепте жаңағы үкіметтің жұмысында жүрген кезде сетевой бизнеста еді, маған айтады, мен көнбей жүрген 6 айдағы ауырған күндерімде сол кісінің қолына мықтап түстім мен. Яғни ол кісі сетевой бизнес туралы супер әңгімелерді айтады, тіпті сендіріп, даже шанс қалдырмайды, бұлай айтады ғой, сіз ертен сетевой бизнесқа келгенде, сіз лидер болғанда, сіз бірнеше пәтердің иесі болғанда деп айтады да, ол болмау деген, болмай қаладау лидер, бұл сетевойға келсе мамам деп ойламайды. Сондай күшті-күшті әңгімелер, қаражат жағынан тапшылық көрмеу, бақытты өмір сүру, бай өмір сүру, сондай әңгімелерді айта береді. Бұрынғыдай қойш Диляра, қызым қой маған сетевойды айтпа дейтінде, деп қашып кететіндей состояниеде, жағдайда емеспін. Яғни қаша алмайым ешқайда, төсек тартып жатырм, амалсыз тыңдаймын. Күндердің күнде егер де бір нәрсені құлағыңа қайта-қайта құйып айта берсе, тұрақтылық дейді ғой бұны, бұл бизнесте бар ғой, тұрақтылық түрде жаңағы Диляраның қызымның айта бергенінен мен уже сетевойға, сетевой дегенді, деген кәсіп, кәдімгідей кәсіп екен ғой, ақша табуға болады екен ғой деген ойды ақырындап миыма сіндіріп тастады. Маған Диляраның сөздерін айтын, осы сетевой туралы, сөздерінен көрі армандаған, жалындаған көздерін айтын. Мен сетевойды неге жақсы көрдім? Өйткені мен тәрбиелеген қыз, мен тәрбиелеген перзент, перзентті сетевой бизнес арманшыл, мақсатшыл, мықты ғып сетевой бизнес менмен бірге тәрбиелеп берді. Сол үшін маған сетевой бизнес қатты ұнады, сол жағынан да. 6 айдан кейін операция жасатып, аяғыма тұрған кезде, мен жаңағы 6 айлық обучениеден кейін, үйдегі обучениеден кейін, мен бұрынғы жұмысымды жалғастырған жоқпын, түбегейлі сетевой бизнесқа келдім. Әрине, сетевой бизнесқа келген кезде, әрине, сетевой бизнесқа келгенде, тура қазір стажерлар отырған шығар, әрбір стажер сияқты менің де командам болған жоқ. Мен намысқа тырыстым. Ең бірінші сетевой бизнесқа келіп, сол офистің жаңағы партасында отырған кезде қараймын жан-жағымда. Ана бір адам, бірнеше адам мен отырады, командасы бар. Мына бір адам, 10 шақты адам мен отырады, мощный. А менде бірде бір адам жоқ. Мен намыстандым. Алла Тағалаға мен жалбарындым. О, Алла Тағала, маған табыс бермесең де, маған
мағам қасыма бітіп отыратын жұрттан ұят болмасын деп отыратын адам берші деп өзім тілетімін. Даже мынандай тілекте тілегімнің ішінде былай айттым. Хотя бы зейнеткерлер болса ғана болса да деп. Алла тағала естіді. Құрметті партнерлар, құрметті халайық, біз егер не тілесек, Алла тағала бізге шын тілесек, Алла тағала соны береді. Представляете, менің командамда қолдарына таяқ ұстаған 100 деген адам пайда болды ғой. Үлкен кісілер, зейнеткерлер. Сол кезде мен өкініп қалдым. Аят деген ай, мен жастарды тілеуім керек еді деп. Ол да бір жақсы, сол зейнеткер апайларымның тілегімен мен сол сетевойда, осы сетевойды жақсылап игеріп, соларды алға жетелейм деп үлкен жаңағы жетістікке жеттім. Ал Мэри Хиллсше, Мэри Хиллсқа қалай келдім? Бұл Мэри Хиллсті мен былай бағалаймын. Мэри Хиллсті ашқан адамдар, ұйымдастырған адамдар өзім байым деп тұрған жоқ, халайық қазақ халқын байытам деп тұр. Осындай ниеті бар адамдар ашып тұр. Маған осы ниет ұнады. Ең бірінші Мэри Хиллсқа келген кезде мен потребитель болып келдім. Великолепный, жаңағы аты дардай витамарин авын алып келдім да Шолпан ханым арқылы. Шолпан, бірақ мен айттым, мен потребитель болам деп. Бірақ кейін келе, бір жылдан кейін, потребитель болып бір жыл жүріппін, бір жылдан кейін маркетинг планын ден қойып түсініп көрген кезде мен аузым ашылып қалды. Мынау не деген батпан құйрық дедім ғой маркетинг планға. Қандай керемет я біз маркетинг план. Айтыңыздаршы. Енді маркетинг план ұнады, продукция ұнады. Команда жоқ, мен офис ашып алдым Астанадан. Ол кезде хед офис деген түсінік жоқ. Мен өзім арендасын өзім төлеймін. Қай офисім бар, командам жоқ. Адамдарға звондаймын, адамдарды шақырам, сенбейді көбісі. Келмейді. Әсіресе мен отбасым қарсы. Ең бірінші апам айттым Алматыдағы, сініліме айттым Астанадағы, жолдасым айттым қасымдағы, қызым айттым, бәрі жоқ дейді. Жоқ. Өйткені олар сол кезде маркетинг планы қиын бір компанияда, бірақ лидерлер тұғын. Табысы бар, маған стажер болып Мэри Хиллсқа келген, маған олар сенбейді әрине. Или жаңағы көтерілген мінбелерінен түсіп, қайттан стажер болып бастағысы келмейді. Бірақ мен сасқан жоғым. Менің қолымда көзір болды. Ол мені супер миллионер қылатын, менің отбасымды супер миллиардер қылатын, менің бауырларымды бақытты қылатын супермаркетинг болып Мэри Хиллс болды. Ол менің көзірім болды. Ал енді біз ең бірінші сетевой бизнесқа келгенде әрине кімге жанымыз ашиды, солар шақырамыз ғой. Егер сіздердің араларыңызда бір адам сізді жүрші билет алып берейін, келші мына Мэри Хиллс компаниясын осы бір кешіне деп алып келсе, сіз ұғыныңыз, солай келген адам сізге билет алып, сізді ене жетелеп әкелген адам сізге ең жанашыр адам деп түсініңіз. Өйткені мен кезінде Мэри Хиллсқа ең жақындарымды тарттым. Сол жаңағы отбасымды, апамды, сінілімді, олар келгісі жоқ. Мен бірақ тұрақты түрде жұмыс жасадым. Қалай үкіметтің жұмысында қалай тұрақты түрде мақсат қойып, соған жаңа постоянство дейді ғой, тұрақты түрде еңбек еттім, тура сол методта келдім дағы осы Мэри Хиллсқа салдым. Жоқ деген адамның үйіне мен 40 баратымын. Қойш деген адамның үйіне 50 баратымын. Сөйтіп жүрген кезде менің жаңағы ызындаған, мазалаған сөздерімнен қажыған адамдар уже кіреді да маған уже. Сөйтіп өзіме жақын мықты деген адамдарды жинадым да, ары қарай не істеу керек? Сетевой бизнеста онша не жоқ менде, опыт жоқ. Маған сол кезде осы компанияның системалық жұмысы көмекке келді. Рақат, көзір, маркетинг план, дайын обучение, системаны зерттедім дағы, мына системамен жұмыс жасасам, мен командамды өсірем, нығайтам, көбейтем деп түсіне қалдым. Сөйтіп осы системалық жұмысты қолға алдық. Аллаға шүкір, қазір менің командам өте білімді команда.
Өте мықты команда. Дауыл соқса құламайтын, жел соқса жығылмайтын команда. Мен сол үшін осы компанияның системасына арнайы ризамын. Менің командам білімді команда. Мені команда құрғызған нәрсе ол, білесіздер ма халайық, ол осы обучение, сабақ, білім. Егер сіз жетістікке жетіп команда құрам десеңіз, және ол жай команда емес, тамыры нық, діңгегі жуан команда құрам десеңіз, онда сіз обучение, яғни сабақ, білімге ден қойыңыз, командыңызды оқытыңыз, тоқытыңыз. Просто бір жыл, екі жыл жасаңызшы соны, арғарай командыңыз өздері соны алып кетеді. Бізде, біздің компанияда, Merrill Hills компанияда бәрі дайын, бәрі. Бәрі, маркетинг супер, қайта-қайта айта берем, өткен жақсы көрем да маркетинг план. Міне осындай история успехам бар менің кішкене ғана. Әрине, жаңағы қиындықтар болды, қиқар партнерлар болды, қырсық достар болды деген сияқты, е? Оның бәрін мен қиындық деп көрген жоқпын. Себебі, мен жарқын болашаққа сендім. Кеше ғана Астанадан келдік, мен сіздерге айтайыншы, қалайық, жұғысты болсын сіздерге сондай. Мен жолдасым айтады, Ақшагүл, давай осы Алматыдан бір үй ала салайықшы дейді ғой. Аллаға тәуба, Merrill Hills-тың арқасында үйді қалай алам, ақшаны қайдан табам демеймін. Демейміз қазір, үй ала салайықшы дейтін жағдайға жеттік. Merrill Hills-тың арқасында. Құрметті халайық, құрметті осы кеште жиналған қауым, біздің қолымызда үлкен күштір, үлкен күштір. Сол күш бізге арманымызды оятады, орындап береді. Ниетлесеңдер де соны жасап береді. Шын ғой? Шын ба? Ол маркетинг план біздің компанияның, сүйікті компаниямыздың маркетинг планы. Осы маркетинг планда сіздер бар болыңыздар, жасаңыздар, нар болыңыздар. Алла жаса сіздердің барлық тілектеріңізді осы Merrill Hills орындайды. Өткенде Японияға бардық. Японияға барып, қалаларды аралап жүргенде мен бақыттан басым айналды. Пашыркін, менің арманымдағы ешқашан баруды, даже армандауға қорқатын елді компания маған көрсетіп тұр. Плюс, компания бізді апарды дағы не істеді? Командаларыңызға осыны көрсетіңіздер деген тапсырма берді. Бұның астарында не жатыр? Бұл кісілер өзім байын деп тұрған жоқ, компанияның басында тұрғандар. Бүкіл қазақ байысын, Жапония сияқты мықты ел болсын, жер болсын, соны мына лидерлер барша халыққа жайсын деп тұрды. Елді ойлап тұрған азаматтардың компаниясында біз. Сондықтан құрметті Merrill Hills азаматтар, азаматшалар, сіздерді бір жылдан кейін, даже бір жыл емес, жарты жылдан кейін осы сахнада көретін болайық. Менеджерлер, барсыздар ғой, стажерлар, бронзалар, күмістер, кезінде мен осы компанияға келген кезде бронза болып осы Алматыға конференцияға келдім. Ол кезде Астанада конференция болмайтын. Аллаға шүкір қазір ай сайын болады ғой. Сол кезде менің алдымнан кім шықты? Бір кеште Нұрзада ханым, өте қадірлі Нұрзада ханым мен Талғар мырза золотой директор болып кілт алып атты. Мен артта отырып армандадым. Мен бронзымын. Сахнаға шықтым, сертификат алдым. Мен де болам, мен де машина алам дедім. Бірнеше жылдан кейін, даже екі жылға толмайтын уақытта мен де золотой директор болып, рубин болып машинаға ие болдым. Сіздердің баршаларыңызға жұғысты болсын. Ақшагүл ханым,